Бүгін менде сіздермен өте қызық челлендж. Бүгін мен 24 сағат магазинде болатын боламын. Бастамай жатып тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Иә, достар, мен көптен бері жоғалып кеттім. Оның себептері бар, бірақ айтпай ақ қояйын. Вот, достар, бастамай тұрып тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Так, тұрайын. Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін мен 24 сағат магазинде деген челлендж түсіремін. Қазір біз киімімізді киіп, бетімізді жуып, таңғы асқа барып. Так, достар, менің ұйқым қатты келіп тұр, бірақ сонда да жуынамыз. Так. Так. И болды. Все. Бетімізді сүртеміз. И потом жуамыз. Все, болды. Енді біз таңғы маскамызды жасап аламыз және де қазір өзіміздің бетімізге уходный затымыз жасаймыз. Так, міне. Шин. Так. Болды. И болды. Күшті болып қалдық. Енді кремімізді, все. Енді барып таңғы асымызды ішіп кеттік. Так, мен қазір обедке не жасасам болады, то есть таңғы асқа. Осыны істей салайын. Так, кружкамнан қазір мен аламын. Ой, кесемнен соусымен күшті бір фримен тамақ жасай салдым. Міне, достар, қазір біз тамағымызды ішіп алайық. Ал, болды. Так, достар, енді біз қазір образ таңдайтын боламыз. Қазір. Так, мен образға нені таңдасам болады екен, достар? Өйткені қазір неудобно болады. Мен осы образды таңдаймын. Өте күшті және маған қатты ұнайды. Қазір енді боянып алайық. Так, қазір осылай. И болдық, достар. Енді бізге маңызды зат ол қолымызға не ұстаймыз, соны білмей тұрмын мен. Мына жақта менде мынандай бар екен. Так, осыны ұстай саламын мен. Өте күшті. Ендеше кеттік. Достар, мен негізі басқа сумка, осы сумкам удобно сияқты, сондықтан да осыны ұстаймын. Достар, енді біз шығайық. Достар, мен келдім. Достар, мен айтпақшы сумка алмаған болатынмын, сондықтан да қазір бірге телефондан сумка емес, то есть телефон алмаған болатынмын. Қазір сіздермен бірге телефон қарайтын боламыз. Кеттік. Все, достар, біздің уже челленджіміз басталып кетті. Мына жақтан үстінен сондай таңдаймыз. Сәлеметсіз бе? Саламат па? Так. Достар, қандай не алсақ болады телефон? Менің ойымша осы ұнайды. Прям күшті болып тұр айфонға. Все, кеттік, алайық онда осыны. Так, қазір мен мінекей. Аха, сау болыңыз. Аха. Достар, мен уже осы жаққа келіп отырдым, өйткені уже нетіп алдым, соткамды бәрін алып алдым. Уже біздің челленджіміз басталып жатыр. Енді қазір мен қай жаққа барсам болады деп тұрмын. Қазір мен үстіге барып келейік, только магазиннің ішінде шықпаймыз. Ендеше кеттік, үстіне қарайық, не бар екен. Достар, мен уже келдім. Міне, қазір біз қаяққа барсақ болады. Достар, мен қазір киім жаққа барғым келіп тұр, өйткені маған қызық болып тұр. Кеттік, барайық киім жаққа. Достар, мына жақта өте күшті-күшті образдар бар екен. Бірақ мен қазір киім жетіп жатыр, сондықтан мен киім алмаймын. Очки сондай жарасам екен. Маған ұнамады, достар. Так, жарайды, онда біз басқа жаққа барайық. Достар, бізде мына жақта мороженое жейтін жақ тұр екен, сондықтан осы мороженое жейтін жерге қазір біз мороженое жейтін боламыз. Қазір мынаны істейін, ой, соткамды салайын и котелегімді, все. Енді қазір біз мороженныйдан мен розовыйын таңдаймын и үстіне осыны таңдаймын, осыны и осындай вишняны. Айтпақшы, төлеу керек екен ғой, все, болды. Болды. Енді отырып жейік. Достар, мен алдым, қазір жейін деп жатырмын. Сіздермен бірге дәмін көреміз. Так, мынаны мына жаққа қоя салайық. Өте күшті екен. Достар, мына жақта дым жоқ, сондықтан мен қазір үстіне барайын деп жатырмын. Кеттік үстіне. Достар, біз келдік. Енді мен қазір мына жағына барғым келіп тұр, өйткені қызық болып тұр. Достар, мына жақта, короче, отыратын жер типа. Қазір осы жаққа кішкене отырып, мен тикток түсіріп аламын, достар. Мынаны қоя салайын. Ой. Қазір болды, мына сөмкені мында қояйын и сотканы мында. Достар, мен тиктогымды түсіріп алдым, енді менің ішім пісіп кетті. Қазір ана жаққа барғым келіп тұр. Сол жаққа барып көрейік. Так, достар, мен келдім. Мына жаққа көрейік. Достар, мына жақ күшті екен, как раз менің қарным ашып тұрды, сондықтан да қазір, достар, мынау магазинге санама деп жатсаңыздар, бұл магазин, только типа магнум сияқты. Достар, біз қазір мына жаққа отырайын. Так, мына заттарды мына жаққа тастайын. Так, қазір біз жейтін затымызды алып келейік. Мына жаққа қойып кеттік. Қазір карточкамды алып алайын. Кеттік. Ой. Так, достар, не алсақ болады? Мен вроде қазір сотканы мына қояйын. Так, мен қазір так мынаны алам. И так төле қояйын алдын ала, болды. Сосын не аламын, достар? Сосын мен қарным ашып тұрған жақтан осыны. Достар, маған осындай қылып әдемі қылып жасап берді. Енді барып жейік. Достар, мынау өте дәмді екен, маған қатты ұнап қалды. Так, болды, мына кружкасын апарып мусорға қазір былай қоя салайық. Так, болды. Енді барайық, кішкене отыра тұрайық, достар, кеттік. Достар, мына жақ маған қатты ұнап қалды. Құстар бәрі бар екен, прям удобно. Күшті. Так. Вот, достар. Мына жақта көбелектер бәрі тұр, достар, қараңыздаршы, қандай әдемі. Так, қазір мына гүлді жұлып көрейінші, қандай. Достар, қараңыздар, қандай күшті гүл. Прям әдемі екен. Иісі де күшті. Так. Так, фотоға түсіп алайын. Так, и все. Мынаны қоя салайық. Алып кетейік бірге. Астыға барып бір заттар қарап көрейік. Если заттар бар болса. Так, достар, мен аяққа уход жасап көрейін деп тұрмын. Мына жақта ешкім жоқ сияқты. Вроде бы өзің жалғыз жасай беретін сияқтысың, но маған вообще күшті болды. Қазір киініп жасап аламын. Өйткені ішім пісіп кетті. Былай және мынаны астында отырайын. Мә, достар, прям күшті екен. Так. Суын ішіп, маскамды жағып отырайын. Все. Достар, вообще кофе екен, аяқ өте күшті, келіп көріңіздер. Прям күшті екен, маған қатты ұнады. Так, все. Достар, мен уже челлендж осы сияқты бітіре беремін, себебі менің уже зарядкам аз-ақ қалды. Сондықтан сіздер ренжімеңіздер, мен осы аяқтан тоқтатамын, өйткені қазір менің зарядкам өшеді. 4-ақ пайыз қалды. Мен соткам зарядкасы тез өшкендіктен, сондықтан ренжімеңіздер. Всем пока! Осымен біздің челленджіміз аяқталды.